компаниясының Қазақстандағы шынайы келбеті. Қытайдан Қазақстанға келіп, техника сататын Асай компаниясын қазір басқарып отырған Жаңуй өзінің компаниядағы былығын жабу үшін тағы бір қазақ қызын құрбандыққа шалып отыр. Асай компаниясының иесі Асқар Жәкул Әнуәрұлы тірі кезінде өз қолыменен өзінің Қытай әйелі Жаңуйға әрі аудармашы, әрі көмекші етіп орналастырған Салтанат Құсыманқызы 1999 жылы GMP-де бір жыл дайындық курсыде өтіп, ары қарай Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ техникалық университетіне оқуға түсіп, 5-ші курс оқып жүргенде бір танысы арқылы жоғарыдағы Асай компаниясына жұмысқа орналасып, 2005 жылдан 2015 жылға дейін 10 жыл жұмыс атқарады. Салтанат Құсыманқызының айтуына қарағанда, бұл компанияның қаржылық операциясы үнемі бюджетті айналып кетіп отырған. Компанияның басшысы Жаңуйдан бас есепшіге дейін қағаз жүзінде компанияның ақшасы доллармен емес теңгемен жүреді деп айтқаныменен іс жүзінде ақшаның басым бөлімі қолма-қол доллармен жасалып, ақша компанияның шотында емес, Жаңуйдың жатын бөлмесінде сақталып отырған. Осының жанды бір мысалы. 2014 жылы Асқар Жәкул Әнуәрұлы науқастанып, ол шетелге барып емделмекші болғанда, Асқардың Қытай әйелі Жаңуй өзіне аудармашы болып жүрген Салтанат Құсыманқызының қолына екі кілт береді. Бірі үйдің сыртқы есік кілті де, енді бірі жатын бөлмесінің ішіндегі бір кішкене бөлменің кілті. Жаңуй Салтанат Құсыманқызына мына кішкене бөлмеге күнде сатылымнан түскен долларды саған кассир жұмысын атқаратын Дәулетханқызы Мөлдір беріп отырады. Сен сол ақшаны доллар күйінде осы бөлмеге сақтайсың деп тапсырма береді. Сөйтіп бастығының тапсырмасын екетпей орындаған Салтанат Асқар шетелде емделіп оралғанша өзіне Дәулетханқызы Мөлдір берген 280 мың долларды әлгі бөлмеде сақтап, Жаңуйдың қолына аман тапсырады. Екінші рет тағы 20 күнге емделуге кетеді. Салтанат тағы Дәулетханқызы Мөлдір берген 360 мың долларды аталы бөлмеде сақтап, Жаңуйдың қолына табыстайды. 2014 жылы 12 айда Асқар Жәкул Әнуәрұлы шетелге бір айға емделуге аттанады. Осы бір ай ішінде Дәулетханқызы Мөлдір Салтанатқа бұл айда техникадан 500 мың доллар түсті. Таможенадағы қызметкерлерге, жолдағы ғай қызметкерлеріне және тасымалдаушылардың ақысы болып 70 мың доллар шығыс болды деп, қалған 430 мың долларды Салтанатқа береді. Салтанат бұрынғы әдіс бойынша 430 мың долларды жасырын бөлмеге апарып қояды. Арада бірнеше күн өтіп келсе, жатын бөлмеде телевизор сөйлеп тұр. Қатты шошыған Салтанат ақша сақталған бөлмеге кірсе, ақша жоқ, коробка бос тұр. Сөйтіп сасқалақтаған Салтанат төменге түсіп, дүзекке нөміріне және компанияның орынбасар бастығы Шәкіруә Марқабатқа ызбандайды. Болған жағдайдан хабар тапқан Шәкіруә Марқабат, мен алысты ауылда жүрмін, мен бара алмаймын, бас бухгалтер Атыраубаева Айнагүлді жіберем дейді. Есік терезе сау, бөлме түгел кілтпен ашылған, араға ас салып дүзекі қызметкерлері де бас бухгалтер Атыраубаева Айнагүлді келеді. Полиция қызметкерлері оқиға болған жерде суретке алып жатқан орайды пайдаланып, Атыраубаева Айнагүл Салтанатты бөлек бөлмеге шақырып алып, сен бұл жоғалған ақша компанияның ақшасы емес, Асқар ағаның өз ақшасы деп айт. Әйтпесе компания жұмысына кедергі болады деп
тапсырма береді. Бастық айтты, қайтуға жол жоқ. Салтанат басып қалдырының айтқанын екі етпей, пәлесияға түсініктеме береді. Ертесі пәлесия салтанатты тағы шақырады. Жолда кетіп бара жатып, салтанат WhatsApp пен Асқар Әнуәрұлына ызбандап, болған жағдайды айтады. Асқар салтанаттан сейіп аман ба деп сұрайды. Әрі бас бұқалтыр не айтты десе, соны айт деп тағы қадап айтады. Тергеу жүріп жатыр. 2015 жылы 16 март компанияның орынбасар директоры Шәкіріева Марқабат, бұқалтыр Нұрманбаева Шәмші екеуі салтанатты. Салтанат Құсыман қызым бөлек бөлмігі шақырып алып, 7-8 дана шығыс кассалық үрдіріні көлдінің тартып, бір жылдық есепті жабамыз. Осыған компания мүшелерінің қолы керек. Мына үрдірілерге қолыңды қойып, жібер деп лыпылдайды. Туада аңқау, бұл жақтың заң законіне қанық емес. Қыз бала ойланбастан барлық қағаздарға қол қойып бере салады. Бірақ бұл қағаздарда 2014 жылдан жылдардың датасы болады. Салтанат сұрағанда жоғардағы екі пысықай, ол солай, оны бастықтар өзі реттейді деп жауап береді. 2015 жылы қазан айында салтанаттың үйіне Әуезов аудандық соттан шақырту келеді. Себебін ұғысқанда салтанат бұл компаниядан 77 миллион 400 мың теңге өзі кассаға қол қойып алған болып шығады. Сөйтіп сот осы 77 миллион 400 мың теңгені қайтар деп салтанаттың мойнына іледі. 2016 жылы 2 ақпан Асқар Жәкілін Әнуәрұлы науқасынан айығалмай ақыры қайтыс болады. Сөйтіп салтанат 2015 жылы май айына дейін осы асайда жұмыс атқарған мен соңғы 5 ай оны компания жұмыссыз ұстап 2015 жылы май айында жұмыстан бір жола қуып салады. 2017 жылы Бостандық аудандық ішкі істер басқармасының тергеушісі Бекбалаева Жасұлан жоғардағы Жаңғыдың үйінде орын алған 430 мың доллар ұрланған ұрлық болмаған, ақша жоғалмаған деп істі өндірістен қысқартқанын хабарлайды. 2017 жылы аталмыш компанияның басшылық қызметін атқаратын Жаңғы өзінің жүргізушісі Есен деген жігітпен салтанатты алаяқтық жасады деп сотқа қылмыстық іс қозғатады. Бұл жерде Есен емес, салтанат Құсыман қызының үстінен қылмыстық іс қозғалып, сот ісі қазір жүріп жатыр. Қараңыздар, Қытайдан келген аңқау жас қызды Асай компаниясының орынбасар директоры менен бұқалтыры шығыс үрдіріне алдап қол қойғызу дың нәтижесінде 77 миллион 400 мың теңгені оп-оңай мойнына іліп жіберген. Онымен қоймай Жаңғы оған тағы қылмыстық іс қозғатып отыр. Жұмысқа кіремін деп сау басына сақина іздеп алған салтанат уайымнан тұқымында жоқ қант диабет ауруына тап болып инсулинге тәуелді болып қалған. Асайда 10 жыл жүрген салтанат бұл компанияның тағы бір қитұрқы әрекетінің шетін шығарып қалды. Асай компаниясы шамасы 10 шақты перманменен жалған келісім шартқа қол қойдырып жасап алған. Ол перманларға бір аударғанда 20 миллион теңгеден аударады. Ол перма бұл ақшаның 5%-ін өзіне алып қалып, қалғанын қолма-қол әкеліп беріп отырады екен. Біз ел болып, қазақ қызы салтанатты
мына Қытай компаниясының қаралығынан құтқаруымыз керек. Сотта Асай компаниясына бастан аяқ аудит тексеру жүргізеді деген үміттеміз. Егер олай болмағанда біз халықаралық тексеруші органдарға шығып Қытай компаниясы Асайдың былығын толығымен ашуды ашық талап етеміз. Құрметпен жазушы Құнанбай Байгенұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 46.